Әлемнің 40-тан астам тілін оңай ойнап отырып үйренуге болатын жасанды интеллект түрін білесіз бе? Оның аты Duolingo деп аталады. Оны Google'дың жолағына Duolingo деп жазамыз. Одан кейін менде осылай кіріп кетті. Сіздерде бірнеше тудың суреттері беріледі, сол жерден таңдайсыздар. Мысалға біз ағылшын тілін таңдаған болатынбыз. Одан кейін таңдап біткеннен кейін дәл осылай сіздің уровеніңізге қарай шығады, деңгейіңізге қарай. Бұл жерде я новичок деп басамын и далее дегенді басамын. Мына жерде начать с основы деп тұр, определите мой уровень деп тұр. Яғни начать с основы дегеннен басамыз және далені басамыз. Загружается. Мінекей, кофе деген сөзді таңда дейді. Мінекей. Coffee. Проверить. Көрініп тұр. Ары қарай. Верный кофе деген бізде. Coffee. Кофе. Далее. Енді бізге чай дегенді тап дейді. Яғни Tea. Tea. Правильно. Далее. Выберите верный вариант. Чай деген. Tea. Tea. Керемет. Please. Please деген не деп тұр да бізге? Please. Пожалуйста деген сөз. Проверить. Далее. Отлично дейді. Пожалуйста деген бізде please. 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 Өте керемет тіл үйренуге. Және бұнда мен бұнда тіркелген де жоқпын. Тіркелмей кіріп кеттім да. Тіркелуге де болады. Coffee, please. Мына жерде coffee please дейді. Яғни бұны кофе, пожалуйста. Проверить. Керемет. Hello. Hello деген бізде здравствуй деген сөз. Проверить. Далее. Здравствуйте. Hello. Hello. Тіпті айтылуына дейін бар екен. Tea, please. Чай, пожалуйста. Раз. Hello. Мен естідім. Hello. Тыңдалым, айтылым, жазылым, оқылым барлығы бар, байқасаңыздар. Оқушыларға өте керемет, түсінікті. Видео ұнаса менің арнама жазыла кетіңіз. Назарларыңызға рахмет.